Қайырлы күн, тікелей эфирде ақпарат, студияда Ләйлә Дулатқызы, Сурда аудармада әріптесім Шырын Жанғабыл. Елімізде жыл басынан бері қылмыс деңгейі төмендеп келеді. Президенттің қабылдауында болған ішкі істер министрі Ержан Сәденов осылай деді. Атап айтқанда ұрлық, тонау, қарақшылық, сондай-ақ отбасылық, тұрмыстық және көшеде жасалған қылмыстар айтарлықтай азайған. Бұдан бөлек президентке ұйымдасқан қылмысқа, есірткі қылмысына, экстремизмге қарсы іс-қимыл жұмыстарының нәтижесі таныстырылды. Министр киберқылмысқа қарсы күрес жүргізетін дербес қызмет құрылатынын жеткізді. Президент тапсырмаларын орындау бойынша заң мен тәртіп қағидатын және құқық бұзушылыққа мүлдем төзбеушілік принциптерін қамтамасыз ету шаралары туралы қылмысқа қарсы іс-қимыл, кезектен тыс аттестациялауға дайындық жөнінде баяндадым. Кездесудің қорытындысы бойынша президент құқық тәртіп деңгейін арттырып, қауіпсіздікті одан әрі күшейту бойынша бірқатар тапсырма берді. Бұрынғы мәдениет және спорт экс-вице-министр қамауға алынды. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі хабарлайды. Ол форумға бөлінген ақшаны оңды-солды пайдаланды деген күдік келінген. Айта кетейік, бұған дейін де түрлі бақ құралдары Ерлан Қожағапановтың ұсталғаны жайлы ақпарат таратқан еді. Сондай-ақ антикор өкілі 2023 жылы алаяқтық фактісі бойынша 159 қылмыстық іс тіркеліп, 133 адам сотталғанын жеткізді. Түрмеге қамалғандардың 40-қа жуығы айналасындағыларды пара беруге итермелеген. Республика бойынша алаяқтарға берілген қаржының көлемі 14,6 миллиард теңге болған. Қарау нәтижелері бойынша жауапкершіліктің әртүрлі түрлеріне 814 адам, оның ішінде тәртіптік жауапкершілікке 812 адам тартылды. Бақылаудың жоқтығы және заңдылықтың бұзылуына жол бергені үшін қарамағандықтан үшін әртүрлі буынның 459 басшысын жазалады. Ал Атыраудағы нөмірі 3-ші емхананың басшысы мен оның есепшісі бюджет қаражатын талан-таражға салды. Мекеме директоры философия ғылымдарының докторы дәрежесін жалған емденіп, сол үшін 2 миллион теңгені қалтасына басқан. Тексеру барысында дипломның түп нұсқасы жоқ болып шықты. Ал сол мекеменің бухгалтері жөндеу жұмыстарына бөлінген 225 миллион теңгені ешбір негізсіз өзінің жеке кәсіпкерлік шотына аударып алған. Қазір экономикалық тергеу департаменті тергеуді бастады. Семей қаласындағы шығыс саяжай тұрғындары өздері тұрып жатқан аумаққа арнайы мәртебе беруді сұрап отыр. Өйткені бұрын бау-бақша, ауыл шаруашылық мақсатындағы жерлерге салынған үйлер заңдастырылмаған. Оған қоса қала билігі бас жоспарға сәйкес сол жерлерді дамыту үшін жаппай бұзуды ұсынған. Мұндай бастама тұрғындардың наразылығын тудырды. Бұл мәселе қалай шешімін таппақ? Өңірден Ержан Жақып толықтырады. Саяжайлар аумағынан тұрғындар жылдар бойы арзанға жер алып, әркім шама шарқынша үй салып алған, алайда баспаналарын жазғы саяжай ретінде ғана рәсімдеген, тіпті жер учаскелері мен үйлерін әлі заңдастырып үлгермеген тұрғындар қаншама. Халық өте тығыз орналасқан аумақта құрылыс әлі де тоқтаусыз жүріп жатыр. Сәния Әбетова 2000 жылдары арзанға жер сатып алып құрылыс жүргізгендердің бірі. 200 шаршы метр зәулім үй салған, бірақ құжат сәйкес келмейді. Бұл үйді салғанда үлкен қомақты қаржылай кредит алғанбыз, ол кредитті әлі жауап келеміз. Сата алмаймыз, құжаты өйткені дұрыс емес, өйткені бұл бізде құжат, акте жазылып тұр, садоводческий деп. Қазір 20 мыңнан астам халық тұратын саяжай тұрғындарының мәселесі осы. Үйлердің көбінде сәйкес құжаты жоқ. Өйткені бұл аумақ не ауыл, не қалаға енбеген. Оның үстіне бұрын жұмыс істеген бау-бақша серіктестіктері де жабылып тынған. Конституция бойынша әр тұлға өз мемлекетінде 10 сотық жер алуға құқылы, заңда жазылған. Сол 10 сотық жеріміз осы жердегі. Соған үйімізді жерге заңдастыруын сұрап жүрміз. Оң жақ саяжай, сол жақ Бобровка, Мирный, Водный кенттеріндегі дачалардағы тұрып жатқан халықтың бәрі зардап шегуші. Бізде қазір осы саяжайда 21 мың халық тұрады екен. Саяжай аумағын дамыту үшін қала әкімшілігі ол жерлерді толықтай күреп, жаңадан үйлер мен нысандар салуды бас жоспарға енгізген. Бірақ халық бұл жобаға түбегейлі қарсы шықты. Өйткені құжаты жоқ үйлер бұзылатын болса, оған берілетін өтемақы халықтың шығынын мүлдем ақтамайды. Наразылықтан кейін енді шаһар билігі бас жоспарда қайта сызуға кіріскен. Генпланнан мынау көп қабатты этаж үйлер дегенді алып тастап, орнына тек қана мына мектеп, балабақша және де поликлиника салу бойынша орындарды қалдырып қоямыз. Сол жерлер ғана сүрілетін болады. Бұл жерде тиісті дачалардың азғантай қамтылған жер болу керек. Алайда тұрғындар әкімшіліктің бұл шешіміне де қарсылық танытып отыр. Өйткені бұзылатын санаулы саяжайлардың өзі тиісті өтемақы ала алмауы мүмкін. Сондықтан арнайы мәртебе беру арқылы ғана мәселені түбегейлі шешуді талап етеді.
Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы. Жахан жаңалықтармен жалғаймыз. Рамазан айы алдында Бангладешті қымбатшылық қысты. Ел астанасы Даккадағы еңгір базарда азық-түлік күнделікті тауар бағасы өскен. Жасымық пияж және өсімдік майы алдыңғы айға қарағанда 30-40 пайызға қымбаттады. Таяу Шығыстан келген құрма бағасы да айтарлықтай өскен. Тұрғындар күн көріс қиындап кеткенін айтып, қынжылады. Базардағы сатушылардың айтуынша қымбатшылыққа көтерме сауда иелері кінәлі. 170 миллион тұрғыны бар ел онсыз да энергия азық-түлік бағасының шарықтауы мен валютаның әлсіреуінен туындаған инфляцияны бастан өткеріп жатыр. Көмір саудасында делдалдар азайып келеді, оған саланы биржаға өткізу арқылы қол жеткізілген. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі осылай хабарлады. Қазір халық көмірді заңды өңірлік операторлардан сатып алады, ал оларға тікелей өндірушілерден жеткізіледі. Бұған дейін кей өндірушілер көмірдің 97% делдалдарға сатқан. Алып сатарлар бағаны 40-45% қымбаттатып, көмір тұйықтарына жеткізілген. Жаңа талап бойынша өндірушілер көмірінің кемі 10% әйтпесе тең жартысын биржаға шығаруы тиіс. Болашақта оны 80% дейін жеткізу жоспарланып отыр. Қазақстан мен Еуропалық одақ аса маңызды шикізат материалдарын өндіріп, өңдеуге бағытталған ортақ жобаларды белсенді жүзеге асырмақ. Брюссельде өткен бизнес-форумда тараптар тұрақты шикізат, батареялар және жасыл сутегі бойынша ынтымақты күшейтіп, жол картасын жүзеге асыру жолдарын талқылады. Еліміздің Бельгиядағы елшілігі ұйымдастырған шараға Еуропалық институттардың өкілдері, кәсіпкерлер мен Қазақстан Республикасы президентінің энергетика мәселелері бойынша кеңесшісі Болат Ақшолақов қатысты. Қазақстан Еуропалық одақпен тұрақты шикізат, батареялар және жасыл сутек құны тізбегі саласындағы стратегиялық әріптестік туралы меморандумға қол қойған Орталық Азиядағы алғашқы мемлекет. Келісімді жүзеге асыру үшін жол картасы қабылданған. Соған сәйкес қос тарап жасыл экономикаға, цифрлық трансформацияға өтуге бағытталған нақты жобаларды көбейтуге құлшынып отыр. Техник жағынан 40 гигаватқа дейін жаңартылатын энергияны шығарып, және осы водородты шығаратын жобаларды әсіресе осы Маңғыстау облысында осындай негізгі жоспарымыз бар. Енді қазіргі жағдайда біздер техника жағынан талқылап отырмыз бәрін. Таукен Самұрық пен Еуропа қайта құру және даму банкі екі жобаны жүзеге асыруға қол қойды. Бірі жоғары қайрақты вольфрам кен орны, екіншісі тұзды батпақтан литий өндіру. Тағы бір компания Қазақ үкіметі мен елдеріңіздегі минералды ресурстар қорын бағалау туралы келісімге отырды. Басқосуда тараптар энергияның баламалы көздерін дамыту, климаттық бейтараптық мәселелерінде талқылады. Еуропалық одақ Қазақстанның 2060 жылға қарай көміртегінен арылу жобасын қолдайды және оны жүзеге асыруға бағытталған озық тәжірибесімен бөлісуге дайын. Қазақстанның етін, мал өнімдерін экспортқа шығару бойынша да ынтымақтастықты дамытудамыз. Кеңейтілген әріптестік келісіміне сәйкес 29 сала бойынша байланысымыз бекем. Біз Қазақстанның халықаралық аренадағы позитивті ролін, президент Тоқаевтың реформаларын қолдаймыз. Форум барысында Қазақинвест ұлттық компаниясының өкілдері шетелдіктерге Қазақстандағы инвестициялық мүмкіндіктерді таныстырды. Елдегі тұрақтылық пен қолайлы инвестициялық климат еуропалық инвесторларды қызықтырып отыр. Былтыр еуроодақпен өзара сауда айналымы 37.7 миллиард долларды құраған. Қос тарап өкілдері аса маңызды шикізат материалдары саласындағы ынтымақтастық алыс-берісті еселейтініне сенімді. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Дүйсенбекұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Брюссель. Ресейдің Тува өңірінде жылу электр орталығында жарылыс болып, 23 адам зардап шекті. 15 адам түрлі деңгейдегі күйікпен ауруханаға жеткізілсе, 5 жұмысшы жансақтау бөлімінде жатыр. Бір адам қайтыс болды. Тувада төтенше жағдай режимі енгізілді. 200-ден астам үй жылусыз отыр. Аварияға байланысты тергеу комитеті қылмыстық іс қозғады. Корея геологтары Қазақстанда құны 15.7 миллиард доллар болатын литий кен орнын тапты. Корея Таймстың хабарлауынша зерттеу Шығыс Қазақстан облысында жүргізілген. Геоғалымдар мен Минералдық ресурстар институты ғалымдары тапқан кен орнының аумағы 1.6 шаршы шақырым. Бұрын бұл жерде тантал өндірілген екен. Ел үкіметінің тапсырысы бойынша жұмыс өткен жылдың мамыр айында басталған. Кигам келесі жылы литий өндіруді бастау үшін аймақта бұрғылау құқығына өтініш беруді жоспарлады.
Казахстан орманы аз ел. Бүкіл республика аумағының ағашты өлкесі небәрі 5%-ға жуықтайды. Сондықтан жасыл желекті аялап көбейту қажет. Ал бұл міндет орманшылардың еншісінде. Қазіргі таңда өмірін осы салаға арнап, ел байлығын қызғыштай қорып жүргендер аз емес. Олардың қатарында табиғатпен тілдесіп, тылсым сырын ұғатын арулар да бар. Ормандағы тыныс тіршілік бөлек, қарбаласта күйбен тірлік те жоқ. Орман шару Аида Жарқынбекованың осы салаға қызыққан себебі де сол. Бала кезінен тау-тасты аралап, аң-құсқа қамқорлық көрсетіп өскендіктен бұл жұмыста қиынға соқпаған. Керісінше қуат беріп, бақытқа бөлейді дейді ол. Бала кезінен орманға деген сүйіспеншілігім болатын, және жануарларды күтуге, орманды бағып қағуға көптеген армандарым бала кезінен болған. Қазір мен орман шебері болып жұмыс істеймін. Оған ешқандай өкінішім жоқ. Орманды жақсы көреміз. Қыстың суығына да, жаздың ыстығына да төзіп жүрген орманшылардың жұмысы қауырт, уақытпен санаспайды. Күн түн демей бел жазбай еңбек етеді. Жабайы аң-құстарға да қамқорлық көрсетеді. Аумағы 130 мың гектарға жуық, Бурабай ұлттық паркінде 100-ден астам науа қойылған. Орманшылар ол жерлерге пішен жинап сыпыртқы болады. Жануарларға қажет қиыршық тұзды әзірлейді. Міне жануарлардың азығын осылай дайындаймыз. Аптасына 2-3 рет таңертең ерте келеміз. Қиыршық тұзда саламыз. Онда оларға қажет барлық дәрумендер бар. Жабайы аңдарға әсіресе қыстың күні қиын. Азық таба алмай қалады. Сондықтан осылай қамқорлық көрсетеміз. Қазіргі таңда Бурабай мемлекеттік ұлттық табиғи паркіндегі орман алқабын қорғаумен 250-ге тарта орманшы айналысады. Оның 20-сы бұрынды қыз келіншектер. Олар адамзат баласының баға жетпес байлығын қызғыштай қорып, молайтуда барын салып жүр. Ұмсындық Наурызбаева, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақмола облысы. Қымбат көрермен, әзірге айтарымыз осы. Алда ауа райы болжамы. 20:00-де жүздесейік. Армысыздар, студияда Мөлдір Әбдірем, 7 наурыз, бейсендігі арнаған ауырай болжаммен таныс болыңыздар. Солтүстікте күн құбылмалы, Петропавлда қар жауады, Қостанайда көшпелі бұлт шығады, екі аймақта да күндіз 8, түнде 15 градус суық болады. Көкшетауда қар жауы ықтимал, күндіз -6, түнде -10, Павлодарда күн бұлттанып, термометр бағаны күндіз 4, түнде 12 градусқа төмендейді. Қарағандыда қар жауады, Жезқазғанда күн ала бұлтты, күндіз 0-2-3, түнде 10-12 градус төмен болады. Шығыста жауын шашынсыз, сынап бағанасы Семей мен Өскеменде күндіз 1-3 градус жылыны, түнде 12-14 градус суықты көрсетеді. Батыстың басым бөлігінде күн ала бұлтты, Орал мен Ақтөбеде күндіз 4-6, түнде 12-14 градус нөлден төмен. Атырауда күндіз +2, түнде -4, Ақтауда күндіз 11, түнде 1 градус жылы болады. Оңтүстікке қарай ойсақ, Талдықорған мен Қонаевта ауа температурасы түнде -3 градусты, күндіз 5-7 градус жылыны көрсетеді. Қызылордада күн бұлттанады, күндіз 12 градус жылы, түнде 2 градус суық. Түркістанда жаңбыр жауады, күндіз +13, түнде 0, Таразда қарарлас жауын жауы ықтимал. Термометр бағаны күндіз 7 градусқа дейін көтеріліп, түнде 0 градусқа төмендейді. Мегаполистерге тоқталсақ, Шымкентте қарарлас жаңбыр жауады деп болжайды синоптиктер. Күндіз 11, түнде 3 градус жылы, Алматыда күн ала бұлтты, күндіз 5 градус нөлден жоғары, түнде керісінше 5 градус төмен болады. Астанада қар жауады, сынап бағанасы күндіз 5, түнде 10 градус суықты көрсетеді. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.